Армағайын, бүгінгі әңгімеміздің аужайы тағы да қоқыстың төңірегінде өрбиді. Себебі қойнауына құт жасырған құтты мекеннің құты қашып жатыр. Міне жаз, шомылу маусымы басталды. Демалған жерімізде қарбыздың қалдығы, оттың күлі, сусынның мүжілген бос бөтелкесі тағы да басқа қоқыстарды тастап кететін мезгіл келді. Бұған да билік кінәлі ме? Қазір айтамыз бұл негізінде. Қазақстанның қай бұрышындағы демалыс аймағына, тегін демалыс аймағына деп айтайыншы, көбінесе осылар қоқысқа толып жатады. Ақылы жағажайларында жағдайы мәз емес, десе де тегіндікіне қарағанда сәл тәуірлеу. Шыны керек, таудың етегі, судың жағасы, орманның арасы, полиэтилен пакеттерді міндетті түрде кездестіресіз. Қазақтың кең байтақ даласында шашылып жатқан пакеттердің саны қисапсыз. Оны бір әспеттеп целлофан дегеніміз болмаса, ауызекі тілге бейімдеп алған түрі салафан. Жарайды, әңгіме ода емес, мәселе мынада. Әлгі салафандар сәл жел тұрса, мың бұралған бейшілер құсап көкке шыр айнала көтеріледі. Сөйтетте ұшқан күйі судың ортасына, жердегі тастың төңірегіне, тіпті болмаса теректің бұтағына жабысып, шыршаға ілінген ойыншықтар құсап салбырап тұрғанын талай көріп жүрміз. Не ол құрғыр өздігінен құрымайды, ірімейді, адырамайды, қысқасы жылдар бойы жойылмайды. Оған енді пластикті қосыңыз. Екінің бірі қазір пластик қаптамадағы сусынды тұтынады. Салдарынан арықтың жағасы, дүкеннің айналасы бос бөтелкелердің мекеніне айналды. Бұл екеуін неге айтып отырмын? Себебі осы екеуінің ғұмыры ұзақ. Қоршаған ортаға тигізіп отырған зияны да орасан. Бір ғана балқаш, бергі мынау Қарағанды жағы апта сайын тазалық көрсе де қоқыстан көз ашпайды. Көбінесе мен полицияға көп шағымданамын. Өткені ол полицияның көмегімен болмаса, ел үйді өзінің артынан жинамайды. Тек қана айыппұл салсақ, сонда ғана біз бір нәтижеге келеміз. Абылай біз өзіміз балалармен шығып, апта сайын жинап отырамыз. Пляж ешкімнің атында емес қой. Сол осы жерде ең көбісі демалатын ел осы жерде. Осындай көбінесе ішімдік ішетін. Ол полицияның көмегімен ғана біз осыны тазартып отыруға тырысамыз. Бұл балқашмаңын тазартып жүрген экобелсенді. Сөзбен емес, іспен әрине. Еліміздегі ең ірі демалыс аймағының бірі осы жақта десек те болады. Жағалау мемлекет меншігінде. Азаматтар сауық сайран құрып, осы төңірекке жиі келетін көрінеді. Сөйтіп, отырған жерін ластап, қоқысқа толтырып кетеді. Бәрі емес, көбі. Экобелсенді әлеуметтік желі арқылы талай пост жазған, тұрғындардың намысына тигізіп те айтқан нәтиже аз. Аймақтың мәселесін біздің жергілікті тілшіміз де жиі көтерді. Бірақ табиғат жанашыры айыппұл көлемін арттыруды сұрап отыр. Тек осындай шара адамдардың экомәдениетін қалыптастыруға ықпал етеді дейді. Алайда айыппұлдан арғымбат, өкініштісі сол арды да, айыппұлды да қысқырмайтындар Павлодар жақта да жетеді. Меншікті тілшіміз көктем келе салысымен қоқыс үйінділерінен аяқ алып жүру қиын дейді. Табиғат жанашырлары күресіп ақ жатыр, тағы да бірақ. Ертіс өңірінде көктем келісімен рұқсат етілмеген қоқыс орындары көбейе түседі. Өткен жылы аймақта 500-ге жуық қоқыс үйіндісі анықталған. Мамандардың айтуынша, кінәлілер жауапқа тартылды десе де бұл үрдіс қайталана береді. Жыл сайынғы тексеріс жұмыстары әдетте мамыр айында жүргізіледі. Әуеғарыштық мониторинг барысында сонымен қатар стихиялық қоқыс орындары облыс орталығында да анықталған. Олардың саны 81-ден асқан. Өкінішке қарай қоқыс орындары тек қана қала ішінде ғана емес, сонымен қатар ұлттық парктер, саяжайлар, Ертіс өзенінің жағалауы сияқты демалыс орындарында көбейе түседі. Қазақтың жері ғажап қой шіркін, тұмса табиғаты тартымды. Өкініштісі сол қоршаған ортаны өзіміз ластаймыз. Осылайша әп әдемі көрікті жерлердің сәнін кетіреміз. Өй, мына шыбын қайтеді өз. Мына камераны қосыңыз, мына жақта шіркейлер қаптап кетті ғой. Ой, бұл жәндіктерге өкпелеп неміз бар? Адамның тірлігі мынау болса. Балықтың қалбыры, салафан, пакет, бос бөтелке, құдай-ау мұнда не жоқ өзі? Жеуді білеміз, жинауды білмейміз. Осыдан соң біз таза халықпыз деп мақтанғанымыздан садаға кетсін.
Экология саласының маманы бізде құқық бұзған адамға салынатын айыппұлдың көлемі 15 мың теңгедей ғана дейді. Бірақ соның өзінде бұндай жаза барын азаматтар былай тұрсын, кей полиция қызметкерлерінің өзі білмейді екен. Дегенмен бұл бап жайлы мынау полиция өкілдерінің өздері де біле бермейді. Біз кезінде осы өңірлердегі полицейлерге хат жазғанымызда олар бұндай бап жоқ деп кейбір өңірлер осындай жауапта берген кездері кездеседі. Яғни бұл тұста мынау осы баптың орындалуын қадағалайтын мемлекеттік органның жаңағы білімін арттыру керек, осы бап бойынша жаңағы жұмыс жүргізуін, белсенді жұмыс жүргізуін талап ету керек. Қит етсе біреуді билікті кінәлауға асықпыз. Енді осы жолы әр азаматтың лақтырып кеткен қоқысына биліктің қатысы қанша деп топшыладым. Топшылай бергенім сол еді, жаңағы экобелсенді айтады. Адамдар баратын демалыс орындарында қоқыс жәшігі жоқ, болса да тым аз дейді. Тырнағасынан кіріздеп отырғандар үшін бұл үлкен себеп болды-ау. Әрине, қоқыс жәшігі жоқ екен деп қоршаған ортаны қорлауға болмайды. Жаңағы жәшік болған күннің өзінде ластаймын деген адам бәрібір ластайды. Сондықтан әр адам экологиялық мәдениетті қалыптастыруды өзінен бастаған дұрыс негізінде. Аман болыңыздар.